Қалайсыз? Я, жұмыстасыз ба? Не ғой? Үйге келе жатқан кезде тест ала келіңізші. Тест ше? Анандай шектілікті анықтайтын. Я, аптекаға барып сұрасаңыз береді өздері. Білмейін сондай бір деген сезіп тұрған сияқты ма? Я. Жарайды, күтем. Сіздерде аңында не бар ма? Не деуші еді атыны? Әлгі жүктілікті анықтайтын. Тест пе? А, тест. Иә, тесттен беріңізші. Рахмет. 6 жыл болды ғой қарындас күтіп жүргеніңізге. Рахмет. Жаным. Жаным айналайын. Жаным, жаным. Басынан бастапайшы. Не отырсыз айтшы барады? Әкелдіңіз ба? Әкелдім, әкелдім. Әкелсеңізші. Міне, міне. Осы қалай? Осы, осы. Енді бар бір банк алып келіңізші. Не дейді? Банк. Банк? Иә. Балам үшін не істеймін? Бәріне барамын, тауып беремін жаным. Банкіне де тауып беремін саған қазір. Қазір жаным, жаным, жаным. Міне банк. Иә. Банк. Бұны қалай істейсің? Банк не істейсің? Мен барып тексеріп келейін. Қалай тексерді оны? Осы қалай? Батырамыз. А, болды. Болды жаным. Жаным, жаным, жаным. Иә, Құдай-ай. Я, Құдай-ай, көз жасымды көрдің ау. Дұғамды қабыл еттің ау. 6 жыл болды ғой, 6 жыл болды ғой, перзентті қалап жүргеніме 6 жыл болды. Құдай-ай, ертең дүниеге келсем ешкімге бермеймін. Ұстап аламын да базарға да барам, стройкеге де барам, вокзалға да барам, баняға да барам. Құдай-ай, өзім аялап ұстаймын, бүйтіп аялап ұстаймын. Атын өзім қоямын, атын өзім қоямын. Атын да ойластырып қойдым. Тек қыз болса, Құрманай деп қоямын. Елдің ерке қызы, ақын қыз болады. Ал ұл болса, Мұрат Әбілда деп қоямын. Блогер болады. Қазір блогерлердің жағдайы жақсы ғой. Е, ұл болса, қыз болса, аман болса шықпады. Қуанышымда шек жоқ ше. Сүйінші! Не дейді жаным? Сүйінші! Не дейді? Ексізім. Ексізім қайда? Сплошный басып кеттің ба? Штраф келді ма менің атымнан? Жоқ. Жүкті деген сөз. Жаным алтыным. Жаным алтын. Ол ма қыз ба? Айтшы шыныңды айтшы, ол ма қыз ба? Айтшы. Оны сиыр туғанда білеміз ғой. Үйдегі ала сиыр ше? Буаз ба? Кевес, сиыр ма? Иә. Ой, ес алаңға. Е, малдың көтерген сүйтіп айтасың ба маған? Қуанбайсың ба қайта? Жыл бойына айран, сүт, май, құрт жеп отырамыз. Жаным, ала сиыр ма бар? Бір қуанып қояйыншы. Мейлі, біреудің біреуін көтерсіңдер ғой әйтеуір. Мен жаным, бұқаға барып, құтты болсын айтайын.